Я, ага. Я, Ария, я сейчас тебе перемою голову. Ай, сам голову. Ага. Синица. Я. Помимо на ямой, мой. Степерем. Хай номер. 489. Оу, без номера я зарген бить сердце. Майра, ответ шел дам учить тебе. Майра, не блядь, ты красишь Адам Кур. И Мартис Культой Кли. Кезегімізге қасашы. Келмейді өзір, екі сағат сіз келетін дұр жоқ, тез келемін. Көпшілік халыққа қызмет көрсету орталығынан анықтама қағаз алу үшін кезекте бір күн бойы тұру керек деп ойлайды. Шындығында олай емес. Халыққа қызмет көрсету орталығында нақты ереже бар. Әрбір келушіге қызмет көрсету уақыты 15 минуттан аспау керек. Анықтама қағазыңыз дайын болды. Менің жұмысымды бағалауды ұмытпаңыз. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Үлгердім. Сәлеметсіз ба? Бір оқиға болған. Жалпы біз қаншалықты жақсы жұмыс істесек те. Телефонды көтер. Саған ахуалдық орталықтан хабарласып жатыр. Неге маған хабарласады? Не үшін? Мен қайдан білем. Айтар Жанна Мадигызынан бүгін саған хабарласады дегенде естігем. Көтерсенші. Білесі ғой олар қыр соңынан қалмайтын. Көтер, көтер. Көтерейін ба? Е? Аля. Аля. Тыңдап тұрым. Жоқ, сіз қателестіңіз. Басқа нөмірге түстіңіз. Жүрегім тоқтап қалды ма? Байқаған боларсыздар, ешкімде байланыс орталығынан хабарласқанын қаламайды. Кеңесші үшін бұдан өткен қорқыныш жоқ. Е, әрине. Аға, не істеп берем ғой онда тұрған ема? Ұшы сіздірек. Не ұп қос тұрады сіз? Кезегіміз келді. Қалай? Міне енді қайтадан номер алып жүр. Шыны мен өтіп кетті ме не? Тұршы жерде темекін тартам. Таблоға мұқият қарау керек. Бірнеше минуттан соң сізге міндетті түрде қызмет көрсетіледі. Жүр енді күте тұрамыз, істейміз. Е, е. Серік Ахметұлы? А, Жанна Мадиқызы, келіңіз. Қалай, ұйқыңыз қанды ма? Кеше сізге не болды осы? Не болушы еді, ештеңе болған жоқ. Дәл солай ештеңе болған жоқ. Өйткені сіз жай ғана ұйықтап жаттыңыз. Қалай болғанын өзім де білмеймін. Түк түсінсем бермасын. Сіз қайдасыз? Осы сұрақты кеше мен сізге қояйын деп едім. Сіз қайдасыз? А, отыра беріңіз, я, жайғасып отыра беріңіз. Мен қазір. А, міне, таптым. Сіз мені шошытып жібердіңіз ғой? Кешіріңіз, Жанна Мадиқызы. Отырыңыз. Қалам сап түсіп кетеді. Мен сізді шоштайын деген жоқ. Серік Ахметұлы, мен сізге бір нәрсе айтайын деп едім. Иә, айта беріңіз. Біздің ұжымға психологтың сергіту жаттығулары қажет. Олар ондай жаттығуларды қашан жасап үлгереді? Кешке жұмыстан шаршап, үйлеріне дейін әрең жетеді. Таңертең ұйқыларын аша алмай есіне отырады. Мен талап етемін, Серік Ахметұлы. Оларға ауадай қажет, тіпті маған да қажет. Енді сізді білмеймін, өз басым, ұйқым қанық, жағдайым жақсы, тіпті керемет десе де болады. Сәлеметсіз бе?
қайырлы күн. Иә, тыңдап тұрмын сізді. Мен төл құжат жасатуым керек. Аха. Қазір бәрін реттейміз. Сіз осы орталықта суретке салсаңыз болады. Жоқ, төл құжат маған емес. Ол өз бетімен келе алмайтын бір бала үшін. Онда жағдайыңыз қиындау екен. Жалпы сіз басқа біреудің атынан төл құжат ала алмайсыз. Жалпы ешкім ала алмайды. Сонда қалай? Бала науқас, өз бетімен келе алмайды. Білесіз бе? Бізде арнайы топ бар. Осылай өз беттермен орталыққа келе алмайтын клиенттерге көмек көрсетеді. Мен сізді кезекке жазып қояйын. Өкінішке орай, бұл іске аспайды. Себебі бала ауруханада жатыр. Оған ешкімді жібермейді. Және де кезек күтетін уақытта жоқ. Оның үстіне шұғыл түрде оған шетелде операция жасату керек. Мен түсініп отырмын, бірақ мен білмеймін қалай сізге көмектесетінімді. А мүмкін осындай ерекше жағдайларға байланысты арнайы қызмет түрі бар шығар? Мүмкін бар шығар. Мен білмеймін, кешіріңіз мені. Түсінікті. Өз болмаса төл құжат берілмейді дейді. Мен не істерімді білмей тұрмын. Тіпті уақытта тығыз. Ал егер операция жасалмаса, баланы қалын нашарлайды. Жарайды, жарайды. Жарайды, мен қайта хабарласам. Кешіріңіз. Иә. Yeah. Сізге көмек қажет пе? Нөмір алдыңыз ба? Алуын алдым ғой. Бірақ бұл жерде маған ешкім көмектесе алмайды. Неге олай дейсіз? Мен сізге қуана көмектесем. Не істеу керек? Бір жақсы баланың өмірін құтқарып қалу керек. Мен қолымнан келген бәрін жасайын. Тек сіз маған жағдайды жақсылап түсіндіріп берсеңіз болды. Ал жарайды. Қайда отырамыз? Менімен жүріңіз. Жүр. Мұнда отырыңыз. Тоқашбек. Сен өзіңше әлгі ана науқас балаға көмектесейін деп жүр екенсің ғой да? Естуімше. Солай ма? Иә. Мен оның құжаттарын жинап, шетелде операция жасатуына көмектесем. Айсұлу, бүгін кешке ешқайда кетіп қалмаңдар. Не болды жаным әдігізі? Жаттығу жасаймыз. Жарайды, бәріне ескертейін. Мен бәрін естідім. Жарайсың, Арман. Тек оған қолынан келсе. Е, Арман, сен не істей аласың? Бар жоқ қарапайым кеңесшісің. Бір амалын табам. Таппайсың. Түк те шықпайды қолыңнан, мен айттым саған. Қалай ұялмайсыңдар. Арман адамға көмектесейін деп жүр. Ал сендер оған күлесіңдер. Е, біз оған күліп отқан жоқпыз. Оның ақымақтығына күліп отырмыз. Е, одан да өз жұмысын істемеймін мен. Сендерге дауа жоқ екен. Не айтпақсың, Айсұлу? Сендерге сөзімді шығындағым келмейді. Арман, егер қаласаң, мен саған көмектесейін. Керемет болар еді. Қой, Бақтыбек, жүр. Өз жұмысымыз істейік. Мына Арманды Арман дей берсін. Жағдайды түсінуім үшін маған ол бала туралы толығырақ айтып берсең. Әрине. Мен саған бар білгенімді айтып беремін. Арман, ойындай берме. Біз бірдеңе ойлап табамыз. Бәрін істеп көрдік. Бірақ түк те шықпады. Бақтыбек пен Жорабектің айтқан шын сияқты. Біз Әлібекке көмектесе алмаймыз. Біз ойластырған жоспардың бәрі құр арман боп қалмаса жарар еді. Жоқ, тығырықтан шығатын жол бар. Біздің қолымыздан келмесе де, басқа біреудің қолынан келу әбден мүмкін. Сен кімді айтасың? Жанна Мәдиқызы.
Жанна Мәди қызы? Иә. Yeah. Айсұлу, Жанна Мәди қызы дегенің... Неге олай дейсің? Мен ол кісіні жұмыстан басқа бірдеңе қызықтырады деп ойламаймын. Иә, yeah, ол жұмыста өте қатаң талап қояды. Өзі қатал болып көрінеді. Бірақ ол кісінің жүрегі өте жұмсақ. Сен қайдан білесің? Білем. Маған сен шығарма. Жарайды. Барып сөйлесіп көрейік. Бізде бәрібір басқа мал қалмады. Жанна Мәди қызы. Иә. Біз сізбен сөйлесейік деп едік. Мен керісінше мен сендермен сөйлесейін деп едім. Жұмыс уақытында не істеп жүрсіңдер қыдырып? Бізде бір өте маңызды шаруа болып тұр. Жұмыстан асқан қандай маңызды шаруа болуы мүмкін? Дәл сол жайында біз сізге айтайын деп едік. Ол маған қызық емес. Барыңдар орындарыңа. Жанна Мәди қызы, өтінем бізді тыңдаңызшы. Бір бала өте науқас. Оған тек қана сіз көмектесе аласыз. Егер сіз бізге уақыт берсеңіз, біз сізге бәрін түсіндіріп береміз. Мен сендерге уақыт берейін. Бірақ науқас балаға мен қалай көмектесе аламын? Мен дәрігер емеспін ғой. Сеніңізші бізге. Сіз көмектесе аласыз. Иә. Yeah. Жарайды, жүріңдер. Жағдайларыңды айтыңдар. Кіріңіз. Сәлеметсіз ба? Қайырлы күн. Кімге келдіңіз? Жанна Мәди қызысыз ба? Иә, мен. Онда мен сізге келдім. Қандай сұрақпен? Маған Арман мен Айсұлу бәрін айтты. Сіздің арқаңызда Әлібек төлқұжат алып, операция жасатуға жақында шетелге кетеді. Сондықтан сізге көптен көп рахмет. Бір Алла жар болсын. О не дегеніңіз? Құрман. О не дегеніңіз Құрман? Мен тек қана өз міндетімді атқардым. Жоқ. Сіз баланың өмірін сақтап қалдыңыз. Қалай болғанда да көмегім тигеніне өте қуаныштымын. Мен сіздерге кедергі жасап отырғам жоқ па? Но с Жанной Матильной сегодня что-то не так. Ты знаешь, дело в ее улыбке. Точно. Только теперь не пойму, что не так с ее улыбкой. Ты ее первый раз видишь, что ли? Прежде Жанна Матильна никогда не улыбалась. А ты права. Интересно, что с ней случилось? Дело в мужчине. Думаешь? Тыс күзлес аяқталды. Сен ұмыттың ба? Нен айтасыз? Бізде үзіліс деген ұғымның мүлде жоқ екенін. Кешіріңіз, Жанна Мәди қызы. Шын сөзім енді олай қайталанбайды. Эх, Бақтыбек, Бақтыбек. Жарайды, айтқаныңа сенейін. Жылдам орныңа бар. Не болды со? Іштіңе? Маған іштіңе болған жоқ, ана. Жанна Мәди қызы бір түрлі өзгерген ба? Түсінбеймін сол кісіні. Иә, мен де байқап қалдым. Байқадың ба? Иә. Ол ана Құрман келіп кеткен соң бір түрлі құлпырып кетті ғой. Құрман? Иә. Қайда Құрман? Алдында ана науқас балаға төлқұжат жасауға келгенше. Иә, не болып тұрды? Арман мен Айсұлу Жанна Мәди қызынан көмек сұраған. Ол бәрін шешіп беріпті. Содан соң
Ана Құрман Жанна Мәдиқызына арнай келіп, рахметін айтқан көрінеді. Бәрі түсінікті. Сіз немене бүгін сондай көңілді бола қалдыңыз, а? Түсінбедім. Не туралы айтып тұрсыз, Ерлан Қасымұлы? Сіз бәрін түсінесіз, Жанна Мәдиқызы. Сізге ана құрбан деген ұнап қалды ғой, дейме? Біріншіден құрбан, емес құрман. Екіншіден, я, ұнады. Қызық екен. Я, несімен ұнап қалды? Ана үстіндегі ескі үлгідегі костюмі мен? Аяғындағы аяқ киімі сондай ұсқынсыз. Біле білсеңіз, костюмы Арманиден. Ал аяқ киімі Гучиден. Және бұл нағыз бүгінгі күннің сән үлгісі Ерлан Қасымұлы. Гучи. Ал ана Армани мен қазы барып сөйлесем. Арман? Бір жаққа жиналдың ба? Иә. Әлібек деген балаға, ауруханаға. Біз оған төлқұжат жасауға көмектесіп жатырмыз. Сәл кідіре тұр. Сөйлесу керек. Иә, Ерлан Қасымұлы, тыңдап тұрмын. Арман, менің естуімше, сен костюм тіге дегенсің ба? Мен? Костюм? Түсінбедім. Сонда қалай, ал Армани костюмдері ше? Мойында енді түк білмегенсің ме? Жоқ, Армани деген мен емес. Ол итальяндық сәнгер. Сіз ол жайында естімеп бедіңіз? Итальяндық сәнгер? Иә. Естідім. Неге істімейін? Мен жай қалжыңдағам ғой. Жарайды. Бара бер. Дайынсың ба, Арман? Дайымын. Кеттік онда. Кеттік. Мен Әлібекті жазылып кетеді деп үміттенем. Әрине жазылады. Міндетті түрде. Сен оған сенесің бе? Сенем. Егер сенбесең, бәрібір көмектесер ме едің? Менің ойымша, не жасасаң да сеніммен жаса. Сонда нәтижесі жақсы болады. Сен өте жақсы жігітсің, Арман. Сен де жақсы жігітсің. Ой, жақсы қызсың деп айтайын деген. Арман, Айсұлу, келдіңдер ме? Сәлеметсіз бе, Құрман аға? Біз Әлібекті төлқұжатқа түсіруге дайынбыз. Рахмет, айналайындар. Жүріңдер, менімен бірге. Әлі кетпеген екесіз ой. Мен кешігіп қалдым ба деп қорқып едім. Бір-екі минут болғанда кешігетін едіңіз. Әлібектің қалы қалай? Жақсы, рахмет. Сіздердің қызметкерлеріңіздің арқасында оның жағдайының бір шама жеңілдегенін айттым. Ол да сіздер көп-көп рахмет айтып жатыр. Мен де ризамын. Ал мынау сізге. Рахмет, Құрман. Өкінішке орай мен ала алмаймын. Әне, ұнамай ма? Ұнайды, қатты ұнайды. Бірақ тәртіп сондай. Орталық қызметкерлері клиенттерден сыйлық ала алмайды. Түсінемін. Өте өкінішті. Маған да. Ал енді басқа жерде мен бұдан да жақсысын сыйласам қабыл аласыз ба? Мүмкін. Жақсы, рахмет. Кездескенше, Жанна Мәдиқызы. Сау болыңыз. Керемет. Онда сізден хабар күтем. Сау болыңыз.
Сонымен не болды? Айсылу, керемет хабар бар. Әлібектің төлқұжаты екі күннен кейін дайын болады. Өте жақсы. Онда Жанна Мәди қызын айтайық. Иә. Жүр кеттік. Айсылу, сен бізбен бірге караокеге барасың? Барсақ барайық. Қалай қарайсың ба? Мен... жоқ, Айсылу. Сен сүмедің бізбен бірге. Аман емес. Мен... білмеймін. Барасың, Арман. Мен ештеңе білмеймін. Барасың, жақсы ма? Мен Жанна Мәди қызына жолығып қайтайын. Сендер күте тұрыңдар. Бәлей болдың ғой, сен қыстырла бер көрінген жерге. А? Жанна Мәди қызы. Әлібектің төлқұжаты жөнінде жақсы жаңалығымыз бар. Сізге не болған? Не дейсің? Сіз жылағансыз ба? Ештеңе етпейді. Жаңа туша алып едім, көзіме жақпаған сияқты. Мен жаңа Құрманның сіздің кабинетіңізден шоқ гүлімен шыққанын көріп ем. Сіз гүлді алмадыңыз ба? Мен қалай аламын. Талап солай өзің білесің. Бірақ кейде өз бақытың үшін тәртіптен ауытқуға болады деп ойлаймын. Сәл ғана. Айсылу, сен түсінемісің? Кейде мен қарапайым әйел болғым келеді. Кәне тоқта, саған оның қандай қатысы бар? Бар жұмысыңа. Тоқта, еш қайда кетпе. Я, сізді тыңдап тұрмын. Қазір жұмыста кім бар? Барлығың жаттығуға қатысасыңдар. Қандай жаттығу? Қазір психолог келеді, көрсетеді. Бірақ... Бар. Барлығына залға жиналсын деп айты. Өздеріңді сергек сезіну үшін қолдарыңды биік көтеріңдер. Биік. Айсылу, караоке барып, үлгердіңдер ба? Жоқ, келесі жолы барамыз. Айсылу, мұнда жаттығуды алдын ала айту керек қой. Ең болмағанда қашып кетер едіге. Кешіріңдерші мені. Аурухана мен екі ортада жүрем деп, мүлдем есімнен шығып кетті. Сен ұмытып кеткенің ауруханадан емес, ғашықтықтан, махаббаттан басын айналып жүр қой. Оксана, қайдағын айтпаш? Ғашықпын де. Кімге? Анаған ба әлде? Мына біреуге ма? А? Түсінікті, жолың болмай қапты онда. Не дедің? Доғарыңдар! Дұрыстап жасаңдар! Дұрыстап жасаңдар! Әне, тезірек, тезірек!